Шымкентте індеттің екінші толқынына дайындық жұмыстары жүйелі жүргізілуде. Осыған орай қаладағы Қазмет прибор мекемесі өкпені жасанды желдететін құрылғы жасап жатыр. Медициналық аппаратты шығаруға Америка және Жапония өкілдер серіктес болуда. Қазір мұнда күніне 20-22 құрылғы жасалады. Алғашқы 100 құрылғы Шымкент қаласына орнатылмақ. Өндірістік орнынан тілші сөз саптайды. Бүгінде Қазмет прибор алдыңғы қатарлы кәсіпорындардың бірі. Қазіргі таңда өндіріс орнында медициналық құрал жабдықтар, медициналық жиһаздар мен медициналық көліктер жабдықталады. Бұдан бөлек дезинфекциялық заттар, инкубатор және өкпені жасанды тыныстандыратын аппараттарды да шығаруға қауқарлы. Қазмет прибор компаниясы неміс компаниясымен бірге бірегей өндірістік құрылыс кешенін жүзеге асыруда. Ол жерде гемодиализ аппараттарына қажетті шығыс заттарын өндіреді. Бұл тұмырды елдерінде теңдесі жоқ болып табылады. Аталған кәсіпорын 2005 жылы құрылған. Тынымсыз еңбектің арқасында жұмыс қарқыны бәсеңдеген емес. 2013 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін Қазмет прибор жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 15 мыңнан астам медициналық құрал жабдық, 120 мыңнан астам медициналық жиһаз бен 742 жедел жәрдем көлігін жабдықтап шығарды. Қазіргі таңда кәсіпорында 150-ден аса қызметкер жұмыс істейді. Айдана Қуанышқызы, Али Малик, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.